ал тәтті ұйқысынан енді ғана тұрып жатқан көрермендеріміз болса бүгінгі студиямыздың қонағы қазақтың керейі қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері елімізге белгілі актер қайрат кемалов ағамыз аға қош келіп жатсыз студиямызға қош келдік жалпы ә, біздің таңғы хабар болғаннан кейін сізден сұрайтынымыз жалпы әр саланың мамандарының таңы әртүрлі атады жалпы yeah. актерлердің таңы қалай атады актерлардың таңы елден өзгеше атпайды елмен бірдей атады бірақ ыыыы ә, таңертең көзді тұрнап тұрғаннан бастап сол ә, ұзақты күнде біздің өміріміз түгел творчествомен ә, тебіреніспен байланысты ғой ыыы ә, бара жатқан қазір репетиция басталады театрда ә, соған ұйқыдан көзді ашқаннан бастап ішкі жан дүниеңді соған ыңғайлай беру керек ыыы көшеде келе жатқанда да мынау көлікпен рөлде келе жатқанда да кейде театрдың қасынан өтіп кететін жағдайлар болады ұмытып кететін жағдайлар анауған алдын ала болатын жаңағы репетиция дайындыққа і ә, ішкі жан дүниең түгел соған ы көзіңді ашып оянғаннан бастап соған міне біз осылай оянамыз иә жалпы сіздердің таңдарыңыз осылай атады Үйді? біздің таңымыз осылай атады ә, ә, таңертең мүлдем оянбайтындар да бар дейсіз ғой оянбайтындар да болады иә yeah. аға енді әр актер үшін сомдайтын рөлі өзі маңызды ғой осы ә, смағұл елубайдың романына түсірілген ақбоз үй желісімен түсірілген ә, фильмдегі Пахарадиннің рөліне сіз қалай дайындалдыңыз бұл Ө, театр менен кино ғой енді күнделікті жұмысымыз театрда болса ар арасында бұл енді негізгі жұмыс театрда ал енді жаңағы бір контрактмен киноға шақырып қалған кезде ыыы ол енді жаңағы рөлге байланысты кинодағы сонымен өмір сүресіз ал енді смағұт елубай ағамыздың мынау ыыы ә, ақбоз үй романы бойынша түсірілген бұл фильм осыдан бір екі жыл бұрын түсірілді ә, бұның енді ауқымды материал сонау отыз бір жылғы қазақ баласының басына келген нәубет ашаршылық миллиондап рулы елімен қырылып қалған халық қаштан. Міна осы жайында ғой сондықтан бұған ішкі дайындық өте қатты болу керек болды бұл фильм әлі неге экранға шыға қойған жоқ шетелдік мынау кино жарыстарға фестивальдарға барып жүр ыыы ә, жақында ғана мынау неден ә, турцияда болған түркі халықтары арасындағы ыыы ә, кинофестивальда сол маған осы рөл үшін ыыы ә, ең үздік ер адам рөлі деген жаңағы номинацияны бұйырды енді экранға шығат, халық енді көреді ә, жалпы тақырыбы сол ашаршылық жайында ашаршылық дегенді ә, біз сол 31-32-дегі ашаршылықты былай Ә, кезінде көзімен көрген адамдардан да естіп кө, естідік кейіннен кітаптан оқып былай енді әм, білеміз ғой ә, соның өзінде жан жантүршігерлік жағдай ғой ал енді ә, оны ішіндегі ең басты кейіпкер пахраддин биді рул еліменен соңынан ертіп жалғыз өзі емес бүкіл Рул елдің тағдыры соның мойында, әрі қарай қарақалпаққа болмаса түркімен көтем деп шұбырып сонау неден маңғыстаудан ыыы ә, итқараның құмына қамалып құмдағы алпыс градус ыстыққа рулы елмен пісіп өлген соншама ә, адамның тағдыры мойында ә, жауапкершілігі мойында олардың болашағы өмірі өле ме тірі қала байланысты осының бәрін сезіну үшін пахраддинге дайындық психологиялық түрде өте ауыр болды біздің өзіміз сол киноны түсіріп жатқанда сол құмда елу бес градусқа жақын ыстық мынау етіктің ішіндегі аяқты күйдіріп жібереді құм ыстығы төбеден тас төбеден шәншыліп тұрған күн міне осында ыыы ә, кино түсіру тобының өзі қиналып жүр ал енді сол уақытта ә, су жоқ дәм жоқ тамақ жоқ аш жалаңаш шорған ел қандай халде болды екен ә, Оны сезім сезінбейінше болмайды сондықтан енді қиыншылық болды бірақ ә, кинотоптың жаңағы сол өте ұжымды жақсы жұмыс істеуіне байланысты дұрыс түсірілді деп ойлаймын тамаша аға мынау алты мәлім ә, алмас қылыш фильмінен бұрын Құх. сіз ә, батыр баян фильміндегі шапырашт наурызбайдың рөлін сомдадыңыз иә бұл енді кішігірім эпизод болса да бұл бұның өзі бір жақсы тәжірибе жалпы киноға деген махаббатыңыз осы кезден басталды ма әлде жалпы киноға деген махаббатыңыздың ішкі ұшқыны сол кезде оянды ма киноның аудиториясы үлкен ғой иә yeah. кинодан танымалдылық үлкен болады әрине киноның жұмысы қиын ә, бірақ дегенменен, сол киноға түсуді бәрі де армандайды мен де сол көптің бірі ә, жасымнан киноны армандадым жалпы актерліқ өнерді армандадым мен жасым алпысқа жақындағанша киноға көп түсе қойған жоқ енді жаңағы өзің айтып отырған ә, ыыы киносындағы ыыы шапыраш наурызбай батыр енді бұл кішкентай эпизодтық роль ыыы мынау ақмолаға астана көшіп келіп жатқан кезде ақмолада осы қалибек қуанышбаев атындағы үлкен театрымыз бар ғой бүгінгі ө, республикалық сол театрды алғаш ашып жатқан кезіміз еді біздің сол кезде келіп осы көкшетау ақмола жерінде түсірді көп кадрларын Ө, сонда мен наурызбай батырды ойнадым ыыы ә, әрине ол бұрыннан өзі армандап жүрген дүние бірінші рет киноға сол кішкентай рөлде ыыы түстім сондықтан енді маған сол ө, сонда ғана бір кішкентай ы тәжірибе алдым мен, шамалы ғана Онан кейін көп жылдар үзіліс болып кетті тағы да содан жасым алпысқа жақындаған кезде сол алмас алмас қылыш бүкіл енді бұл үлкен проекті ғой сериялы және де бүкіл қазақтың оның ішінде түркі халықтарының бәрінің ә, ортақ ә, мынау біздің бүгінгі мемлекеттің осыншама ұланғайыр даланың ең алғашқы енді халық біледі ғой осыны ә, алғашқы мемлекетіміздің кірпішінің қалануы ғой оның басында тұрған керей мен жәнібек оның ішінде тұңғыш ханы керей осындай жауапкершілікке бірінші тәжірибем жоқтың қасы мені рүстем әбдірәшев ыыы осы ат түйедей қалап алды сонан әйтеуір кірісіп кеттік ыыы ә, сондықтан ә, жалпы енді кино ә, жаман шықпаған сияқты халықтың қабылдауына қарағанда ы ә, сондықтан киноға деген махаббат сұрақ бойынша ол жасымыздан бар аға енді ең алғаш фильмға түскен кезде осы салаға төселген сол жердің жүйріктерімен бірге түстіңіз yeah. өзіңіз театрдан келгеннен кейін сізге қиын болмады ма қандай да бір ерекшеліктері дегендей қиын болды жаңа айтып өттім ғой оны қиын өйткені мынау кинода мынау екеуінің талап ететін нәрсе біреу ақ ол ә, театр болсын кинода болсын ойнап жүрген кейіпкеріңнің ішкі жан дүниесіндегі көзге көрінбейтін тілмен айтып жеткізе алмайтын психологиялық нәзік нюанстар әрқайсысыңда сұмдық оны тілмен жеткізу мүмкін емес оны тек көру керек енді осы дүниені театрда беру тәсілі бөлек кинода бөлек ы тура кинодағыдай қылып театрда ойнасаңыз 15 минуттан кейін залда ешкім қалмауы мүмкін ол жетпейді көрерменге ал енді тура театрдағыдай ғыып кинода ойнасаңыз ол енді күлкілі ұят болатын шаруа болады бірақ түпкі ә, мақсаты біреу ақ ол кейіпкердің ішкі жан дүниесіндегі нәзік нюанстарын дәл беру тура жүрекке сондықтан маған қиын болды әрине бұрын ә, өмір бойы театр істеп келдім қырық жылдай ондағы бүкіл театральный приемдар дейді енді қалай болған күнде де кинода мынау камераның алдында ол театральный приемдар шығып қалады ол өте үлкен қателік сондықтан алғашқы бір съемка басталған бетте бір 15 бес күндей қиналдым режиссерді да қинадым өзім де қиналдым жасыратын жоқ бірақ айналамдағы жүрген мынау біздің әріптестеріміз сол кино өнерінің жілігін шағып майын ішкен үлкен үлкен актерлар болды қанша айтқан мен қырық жылдық актерлық тәжірибе бар бір 15 бес күннен кейін оның ыңғыл жыңғылдарын игеріп әрі сол топпен бірге әрине сол әріптестер айналамдағы олар көп көмектесті ә, сонан әрі қарай он бес күндей енді одан кейін иә одан кейін төселіп кетті төлеген айбергенов ағамыздың Жанам деген жүрекке от беремін дегендей, өзіңізде жанып тұр екенсіз осындай жігерді күшті жастарға да берсін бізге де берсін деп қояйын енді сол өмір бойы жана жана өзі жанатында да жеріміз қалмағандай бір күлге айналып бара жатырмыз ба деп қорқамын ой ойбой сіз сияқты алпауыттар олай ойласа біз не болдық күнде жанамыз ғой біз өйткені мен үшін нарқың басым жастарым тәлімінен тартынбасын ағамыз алпыс емес жүзге деген алмас қылыш секілді жарқылдасын ой мың жасаңдар айналдымы ал енді мынау өздеріңе көп көп рахмет жандар еңбектерің жансын бәрекелді сізге де сәтті студиясына осы таңғы ұйқыңызды бөліп көрермендеріізбен қауышу үшін келгеніңізге қуаныштымыз аман жүріңіз аға рахмет жандар құрметті көрермендер біздің осымен і қонағымызбен қайрат ағамызбен сібер сұхбатымыз аяқталды әлі алда айтылар талай ақпаратымыз бар бізбен бірге болыңыздар